Жаңа конституция жобасында адам құқықтарын қорғауға ерекше басымдық берілген. Соның бірі адвокатура институтының конституциялық деңгейде бекітілуі. Жобаға енгізілген 86-шы бапта адвокатура азаматтардың сот арқылы қорғалуға және білікті заң көмегін алуға кепілдік беретін негізгі институттардың бірі ретінде айқындалған. Жобаға енгізілген 86-шы бапқа сәйкес Қазақстан Республикасындағы адвокатура азаматтардың мемлекет кепілдік берген сот арқылы қорғалу және білікті заң көмегін алу құқығын жүзеге асыруға жәрдемдеседі. Сондай-ақ адвокаттық қызметті жүзеге асыру тәртібі, олардың құқықтары, міндеттері мен жауапкершілігі заңмен айқындалатыны көрсетілген. Бұл норма адвокатураның құқықтық мәртебесін күшейтіп, азаматтардың заңды мүддесін қорғаудағы рөлін арттыруға бағытталған. Қазақстан Республикасы жаңа конституциясындағы маңызды өзгерістердің бірі адвокатура алғаш рет азаматтардың заң көмегіне құқығын қамтамасыз ететін дербес институт ретінде негізгі заң деңгейінде бекітілді. Ол 86-шы бапта қарастырылған. Заң көмегін алу бүгінде цифрлық форматта да қолжетімді. Азаматтар құқықтық кеңесті ЕГОК порталы мен e-заң көмегі мобильді қосымшасы арқылы ала алады. Сонымен қатар жасанды интеллект негізінде әзірленген чат-бот тәулік бойы құқықтық сұрақтарға жауап береді. Виртуалды көмекшіге әділет заң кеңес сайты мен e-заң көмегі платформасы арқылы жүгінуге болады. Мамандардың айтуынша жаңартылған жүйе құқықтық ақпаратқа қолжетімділікті жеңілдетіп, азаматтарға жедел кеңес алуға мүмкіндік береді. Жасанды интеллектке негізделген чат-бот іске қосылуда. Ол тәулік бойы, яғни 24/7 режимінде халықтың құқықтық сұрақтарына жауап береді. Виртуалды көмекшіге әділет заң KZ сайты мен e-заң көмегі порталы арқылы жүгінуге болады. Жалпы жаңа конституция жобасында адвокатура институтының мәртебесін күшейту, азаматтардың құқықтарын қорғау тетіктерін жетілдіруге бағытталған маңызды қадам ретінде бағалануда. Ал заң көмегін цифрландыру құқықтық қызметтің қолжетімділігін арттырып, тұрғындардың кез келген уақытта білікті кеңес алуына мүмкіндік береді. Бекзат Әшірбай, Айдос Құстаубек, Қордай 24 News.